Іздеп жүрдім бірақ таппадым. Әрбір үйдің нұр бейнесін жүрегімді мен сақтадым. Айналайын класстастарым. Әрбір үйдің нұр бейнесін жүрегімді мен сақтадым. Айналайын класстастарым. Көрмекші өрнек тоқиды, қыздар болса сабақ оқиды. Мұғалима сабақ сұрап тұрған шығар құстай сайрап. Айналайын класстастарым. Шашлик десе топырлайтын, сабақ десе оқымайтын. Айналайын класстастарым. Армысыздар, құрметті қонақтар, ұлағатты ұстаздар және жас спортшылар. Бүгін біз ерекше тұлға тәуелсіздік ұрпағының жарқын өкілі, қоғам қайраткері Мәди Қазбекұлы Бексұлтановты еске алуға жиналып отырмыз. Мәди Қазбекұлы өз өмірін мемлекетке қызмет етуге және жастардың болашағын жарқын етуге арнады. Ол өз ортасында қажымас көшбасшы ретінде танылып, жүректерге от бере білді. Бүгінгі турнир оның жарқын рухына деген зор құрметіміз. Ол спортты сүйген, достарына адал, әрдайым алға ұмтылған жан еді. Мәди Қазбекұлы Бексұлтанов ең жарқын көшбасшылардың бірі ретінде енді. Оның жолы жастардың жасампаз күшіне сенген және өмірін мемлекетке қызмет етуге арнаған адамның қарышты дамуының жарқын үлгісі. Мәди 1969 жылы 1 сәуірде Өскемен қаласында шығармашыл әрі зиялы отбасында дүниеге келген. Әкесі Қазбек Бексұлтанов белгілі журналист және композитор. 120-дан астам музыкалық шығарманың авторы болған. Мәдениет пен туған жерге деген сүйіспеншілік атмосферасы Мәдидің тұлғалық болмысын қалыптастырды. 1986 жылы Қарағанды қаласындағы нөмір 2 Нығмет Нұрмақов атындағы қазақ мектеп-интернатын күміс медальмен бітірді. Ұстаздары оны жас кезінен ақ көшбасшылық қасиеттерімен, гуманитарлық ғылымдарға деген құштарлығын танытқан дарынды оқушы ретінде еске алатын. Мектептен кейін Мәди сол кездегі ең беделді жоғары оқу орындарының бірі Ленин атындағы Қазан мемлекеттік университетіне оқуға түсті. Оның студенттік жылдары тек үздік оқумен ғана емес, сонымен қатар белсенді қоғам ұстанымымен де ерекшеленді. Ол Қазандағы қазақстандық студенттер бірлестігін басқарды. 5 жыл ішінде ол бірінші санатты маманнан облыстық жастар саясаты, туризм және спорт бөлімінің бастығына дейін көтерілді. Оның басшылығымен өңірде жастарды қолдаудың алғашқы жүйелі бағдарламалары енгізілді. Оның бойындағы ұйымдастырушылық таланты оны тез арада республикалық деңгейге көтерді. Мәди Қазақстан болашағы үшін республикалық жастар қозғалысын құрудың бастамашысы және төрағасы болды. Осы кезеңде Отан партиясының жұмысына да белсене араласып, оның жоғары кеңестерінің құрамына енді. Мәди Қазбекұлының мансабы биліктің негізгі институттарын қамти отырып өрлеумен дамыды. Мысалға айта кететін болсақ, Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі 2008 жылдан бастап Қазақстан Республикасының парламенті сенатының аппаратында әлеуметтік мәдени даму комитетімен өзара іс-қимыл жасау бөлімі меңгерушісінің орынбасары қызметін атқарды. Оның соңғы жауапты қызметі президент әкімшілігінің ішкі саясат бөліміндегі сектор меңгерушісі болған. Онда идеология мен азаматтық қоғам мәселелеріне жетекшілік етті. жылы диссертациясын сәтті қорғап саяси ғылымдар кандидаты дәрежесін алды және өзінің терең сарапшыл практик мәртебесін дәлелдеді. Көп жылдық жемісті жұмысы және мемлекетті дамытуға қосқан елеулі үлесі келесі марапаттарға ие болды. Ерен еңбегі үшін медалі, Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 10 жыл медалі, Қазақстан Конституциясына 10 жыл медалі, Семей-Невада халықаралық антиядралық қозғалысына 20 жыл медалі. Мәди Қазбекұлы 42 жасында күш қуаты толысқан шағында кенеттен дүниеден озды. Артында сүйікті жары Альмира мен 4 баласы Рүстем, Аида, Әлішер және кішкентай Азамат қалды.
Әріптестерінің жадында ол жүректерді лаулата білетін, өз тамырына және тәуелсіз Қазақстанның мұраттарына әрдайым адал болған қажымас көшбасшы ретінде қалды. Оның өмірі аққан жұлдыздай қысқа болғанымен, Қарағанды өңірі мен бүкіл еліміздің тарихында терең із қалдырды. Осынау бір туар азаматты еске ала отырып, баршаңызды 1 минуттық үнсіздік жариялауға шақырамын. Басты рәмізіміз мемлекеттік гимн орындалсын. Ашу үшін сөз кезегін гимназия директоры Өтебаев Нұрғазы Ғазизұлына береміз. Құрметті бүгінгі Мәди ағамыздың сыныптастары, құрметті қонақтар, құрметті оқушылар. Бүгін енді өте маңызды күн, неге десеңіздер, бүгін Мәди ағамызды еске алу күніне орай мектебімізде үлкен шара өтіп отыр. Мәди ағамыз осы мектепті бітірген. Содан елімізге, отанымызға, мәдениет саласында, білім саласында, спорт және туризм саласында еңбек етіп, ұлтқа, отанға қызмет етудің үлгісін көрсетіп кетті. Аз ғана ғұмырында тек қана елге ғана емес, мектебінде ұмытпай, әрдайым мектебінде де үлкен жақсылық жасап, мектебіне келіп, оқушылармен де кездесіп отырды. Сондықтан бүгін ол кісіні еске алу үшін сыныптастары, ағайларымыз, апайларымыз келіп, міне сіздер үшін үлкен шара ұйымдастырып беріп отыр. Осы аптада білесіздер, барлығымыз қуанып жатырмыз. Мектебімізде республиканың үздік 18 мектебінің қатарына ілініп отыр, жаратылыстану математика бағыт бойынша. Мектебіміз биыл спорт түрінен футбол, волейболдан да ең үздіктер қатарынан табылды. Сол жетістіктер егер Мәди ағамыз көрген болса, қазір қатты қуанатын еді. Сондықтан біз барлығымыз да осы мектепті жақсы бітіріп, білімімізді шыңдап, биіктерден көрінуге тырысу керекпіз. Сондай Мәди ағаларың сияқты ертең ұлтқа, елімізге қызмет ететін азамат болуға тырысу керекпіз. Енді бүгін сіздерге үлкен алғыс айтам. Әртүрлі форматта өткізуге болады бұндай шараны, бірақ біздің оқушыларымызға міне қаншама кубок медальдар алып, оқушыларымызға осындай турнир ұйымдастырып, балаларды марапаттау, бұл формат өте балаларға үлкен мотивация беретін, мектептің жаңағы балалардың білімге, спортқа деген қызығушылығын арттыратын шара. Сондықтан сіздерге үлкен алғысымды білдіремін. Рахмет сіздерге. Енді бүгінгі турнир сәтті өтсін, жеңімпаздар көп болсын, жақсы ойын көрсетіңіздер. Рахмет. Естеліктермен бөлісу үшін ортаға құрметті қонақтарымызды шақырамыз. Мәдидің аяулы анасы Валентина Бексұлтанова, Иманғалиев Есенғазы Нұртілеуұлы,
Қарағанды қалалық білім бөлімінің басшысы Әшімов Есентай Мұқатайұлы, Мәдидің алғашқы ұстазы Байболатова Бақыт Абузоровна. Сәлеметсіздер. Бүгінгі ұйымдастырып еске алу күнді балама арнап осы рұқсат берген директор мырзаға, осы 86 жыл бітірген түлектерге осының бәрін ұйымдастырған үлкен алғысымды айтам. Енді алғысым шексіз. Мәдиім қайтқаннан кейін келінім, қызым Альмираға мың алғысымды айтам. Ошағын сөндірмей, бала шағасын өсіріп, оқытып, жеткізіп, аман есен немерелі болды. Альмирамның арқасында мен шөбередер сүйдім. Енді осы бәрдеріңізге мың алғыс айтам. Осы бүгін турнир өтетін немерелеріме тек победа етем, жеңіс тілеймін, жақсылық болсын, амандық болсын, қайда жүрсеңдерді ең биіктен көріңдер. Осы мектепте Мәдиім Ақтөбеге де барып келген. Содан кейін Қазан университетін бітірді. Мұғаліміміз Мәдиді үйден машинамен алып, тақпақ бірдеме оқуға үйден кеп алып кететін. Сондай не болатын, активист болатын. Енді Қазан университетіне және бәрін айтып жатыр. Бәрін бітірді, жұмысын істеді. Үйге келгенде, бала шағасымен келгенде бір машина тамақ әкеп беретін. Сосын қайтарда әкесіне, маған, апасына ақша беріп кететін. Соған біз мәз болатынбыз. Сол өмір бойы солай болады екен десек, Аллам өзіні қайтарып алды. Енді иманды болсын балам, жаны жанатта болсын. Осы ұйымдастырып жатқан балаларыма бәріне рахмет айтам. Бәріне зор денсаулық тілеймін, бала шағасын қызығын көрсін. Рахмет. Құрметті бүгінгі осы мектепте, Нұрмахов атындағы мектепке ұйымдасып жатқан мынау шараға келіп отырған, қатысып отырған барлықтарыңызға мыңда бір рахмет айтамын. Қош келдіңіздер барлықтарыңызда. Енді мен өзім еңбек жолымды осы 2-ші мектеп интернаттан обновлениені 100-де бастаған едім 76 жылы. Одан кейін мінекей осы алғашқы жылдарда сол мектепте пионер вожатыйлықтан бастаған, аға пионер вожатыйдан. Сөйтіп жүрген кезде жаңағы Мәдиім осы кластың барлық оқушылары мектептің өте белсенді оқушылары болған. Мен класс жетекшісі болдым осы балалардың. Бәрі бірінен бір өткен. Сондай жақсы оқыған, мектептің бүкіл шараларына, іс шараларына белсенді қатысқан сондай оқушылар. Мінекей соның нәтижесін бүгін сіздер өздеріңізде көріп отырсыздар, нәтижесінің қандай екендігін. Одан кейін жаңа міне анасы айтып отыр ғой, Мәди мектебінің қаладағы жалғыз қазақ мектебі болған ол кезде. Майқұдықта 7-ші мектеп интернат, сосын Қарағандыда қалада осы 2-ші интернат болды. Сонда осы 2-ші интернатта қалалық әртүрлі шаралар өтті, облыстық шаралар өтті. Әлгі конференция дейді, партсобрание дейді, соның барлығына пионерлердің құттықтауы болатын. Сонда осы мектеп 2-ші интернаттан үнемі өте жиі біздің мектептен 2-ші мектеп интернаттан алушы еді. Сонда осы жаңа анасы айтқандай Мәдидің үйі причастностьта тұратын. Сонда барып тұрып алып келіп қатыстырушы еді осы балалардың барлықтарын. Енді Мәди туралы айтуға көп болады. Жаңа барлығы айтты. Мәди айтатын, мұғалім, сіз сияқты тарихшы болам дейтін. Сол арманына жетіп тарихшы болды. Жаңа айтып отыр ғой, Қазан университетінің ғылыми коммунизм факультетін бітірген. Сондықтан да Мәдидің енді айта берсек өте биіктен көрінетін тұлға еді.
Ой, мінекей өзі арасында көңіл күйімне біртүрлі болып тұр мәдениет еске алғаннан кейін. Арасында да артта әлі де болса көп іс атқарушы еді. Әлі де болса талай істі тындырып, еліміздің талай мақтанышы болушы еді. Міне, бұның барлығын айтып отырған жаңа сіздер де тыңдап отырсыздар ғой. Мектептің мінекей ұрпақтар оқып жатқан түлектер, оқушыларымыз. Сіздер де осындай кішкентай кездеріңізден сондай болуларыңыз керек. Мектепті жақсы оқу керек, тәртіпті болу керек. Мынандай үнемі шараларға үнемі қатысып отыру керек. Мектебіңіздің даңқын, атағын шығара беру керек. Нұрмақов мектебі деген өте керемет киелі мектеп қала бойынша, өте ордалы мектеп. Бұл мектептен талай азаматтар, азаматшалар шыққан. Еліміздің талай жерінде үлкен қызметтер істеп жатыр қазіргі уақытта. Сондықтан да сіздер де сол мектептің атына кір келтірмейтін жақсы, үлкен жақсы оқушылар деп есептеймін. Мектептеріңіз биіктерден көріне берсін. Нұрмақов мектебі. Мына бүгінгі шараны ұйымдастырып отырған менің мынау балаларыма мыңда бір рахмет. Құлыншақтар енді қазір маған әлі бала сияқты, кеше кішкентай балалар сияқты дейді. Қазір алды айтады, біз 50-ге келдік дейді. Мен айтам, ойбай, менің көз алдымда әлі кішкентай балалар сияқты. Алды немере сүйіп 56 келдік дейді. Иә, мен сонда қартаймағам, сол алдына қалымағам дегендей. Тәуба. Осы еңбектерің жана берсін, құлыншақтар. Биіктерден көріне беріңдер. Арттағы ұрпақтарың осы сендердің жасап жатқан еңбектеріңді ақтасын. Биіктерден көріңдер жандар. Аман болыңдар. Иә. Барлықтарыңа рахмет. Мінекей анасы отыр, мамасы, папасы, бауырлары бәрі көп келеді. Мыңда бір рахмет сіздерге. Құрметті тәуелсіз Қазақстанның көшбасшылары деп бастағым келіп отыр. Жаңа мен алдында айтып кеткен аналарымыз, міне апайларымыз осы мектептің тарихын егжей-тегжей айтып кетті. Ана санасы бар азаматтар оғат қандай мектепте оқып жүргендерінде. Нұрмақов есімі де осы мектепке берілгені жай емес. Сондықтан осы мектепте талай азаматтар, тұлғалар өмірге келген. Осы мектептің табалдырығын аттаған. Сондықтан сол кісілердің абыройын, сол кісілердің жеткен жетістіктерін сіздердің бойларыңызға дарып, болашақта Қазақстанның патриоттары болып, осы отанға өздерінің үлестерінде қоса беретініңізге сеніміміз мол. Ең бірінші осы жаңа айтып отырмыз ғой, анамызға ұзақ ғұмыр тілейміз. Осындай азаматтарды өмірге әкеліп, міне қаншама қиындықтан өтсе де, бүгін де міне немере, шөбере сүйіп отырған ұлы ана. Сондықтан қазір мектепте айтып жатамыз ғой, мектепте не керек, тәрбие керек, білім керек деп. Сондықтан құндылыққа негізделген мектеп болған соң, осындай шаралар көбірек болсын. Ең бірінші жаңа анамызға рахмет айтып жатқанда, мына класстастары Мадим марқұмның өте жақсы шара ұйымдастырып жатсыздар. Мына жастарға бойларына салауатты өмір сүру мәдениетін қалыптастырып, өздеріңіз ағалық жолдарыңызды, апайлық жолдарыңызды көрсетіп жатсыздар. Сондықтан ойлаймын, осы жастар осының бәрінде үйрені, болашақта үлкен азамат болғанда осы ағалар мен апайларының салт дәстүр дейді ғой қазақта. Сол салт дәстүрді адаспай жүрсек, ешқашан адаспаймыз. Ең бірінші айтатын мәселе ол ана тұлғалық қасиет әрбір баланың бойына қалай дариды. Соны айтсақ, анау ата-бабамыздан келе жатқан Аль-Фарабидің трактаты бар. Жители добродетельного города дейді. Мейірімді қаланың тұрғындары. Сол жерде өте жақсы айтып кеткен бір несі бар. Маңызды нәрсесі. Осы өмірге әрбір тұлға келгенде бақытты болам деп келеді. Сонда бақытты болам деп келгенде бір есік болады дейді. Сол бақытты өмірге ашылатын есік. Сол есік немен құндылы болады дейді. Ана топсасына қарау керек. Топсасы 4 шегемен тұрады. Жаңағы үлкен есік
төрт ақ шегемен ұсталынып тұрады дейді. Сонда бірінші шегесі батылдық, екінші шегесі қанағаттылық, үшінші шегесі әділеттілік, төртінші шегесі даналық. Міне қазір бүгін Мади өзі жоқ болса да, фаниден бақилыққа кетсе де, біз тұлға ретінде сіздерге анасына рахметімізді айтып, міне класстастарына рахмет айтып, еске алып отырмыз. Оның бәрі де неге? Сол жаңағы айтып отырған 4 қасиет Мадидің бойында болған. Міне жаңа естіп отырсаңыздар, ең бірінші директор ашып бергенде бәрі тұлғалық қасиеттерін атап өтті. Батылдығын, қанағаттандырығы, мына отбасында қарапайымдылығы. Мен өзі әріптес ретінде айталам, ол қандай жоғарғы лауазымда болса, өте қарапайым болды. Менен кенже болған соң аға деп сөйлейтін. Дәрежесі биік. Сонда осында Қарағандыға келгенде класстастарына болсын, ұстаздарына болсын, бір қамқорлық көрсеткісі келіп отырады. Сондай бір ізгі жаңа мінезі апайымыз айтып отыр ғой, тек қана өзінің отбасына емес, вообще халыққа қызмет жасаған жігіттің бірі. Әділеттілікті, административный дейміз, әділеттілік департаментті басқарғанда, ол жерде енді қолында көп нәрсе болды. Сонда әрбір кісі, осы Қарағандыдан өткен, Қазақстаннан өткен кісілерді, қай кісіні қандай марапатқа арғарай жолдау керек, сонда комиссияның төрағасын өзі шешіп отырды. Сонда ешбір звонок жасаған жоқ. Мен осы Қарағанды білім басқармасын басқарып отырғанда, анау бір апайым болып еді, или мынау мен тағда бір ұстазым болып еді, осындай бір марапат керек деп бір сөз естігем жоқ. Сондықтан соның бәрі біз жаңа айтып отырған құндылықтар. Сол міне анасымен марқұм Қазбек ағамыздың берген, ұлына берген тәрбиесі. И ең бастысы, жас болса да көшбасшылық. Жаңа айтып отырмыз ғой, кішкентай кезінен ұйымдастырушы сондай бір қабілеттер бойында болды. Сондықтан тағы да бір бәріктеріңізге үлкен рахмет, басымды иіп, осындай қазір бүгінгі жастарға осындай шаралар көбірек болу керек. Сіздерге жақсы бағыт береді, жақсы бір қоғамға өздеріңіздің үлестеріңді қосуға. Сондықтан әрбір жас ұрпаққа болашақта жолдарын ақ болсын, жарқын болсын, мақсаттарына жетуге, армандарыңызды орындауға. Бәрі бүгін тәуелсіз Қазақстанда бәрі бар. Мына мектепте жай емес, бірнеше біз ақпараттан қарап отырамыз, көптеген мектептердің алдыңғы қатарында. Сондықтан білімдерінде зор алып жатқан. Сондықтан болашақта бәрі ұйымдастырушы, мына мектеп басшылығы осындай ордалардан жақсы азаматтар Қазақстанда өсіп, өніп, шыға берсін, дамы берсін Қазақстанымыз. Рахмет. Құрметті оқушылар, құрметті түлектер, Мадидің анасы, қуаныштың көреген ұстазы, сіздерді біздің алтын ұямыз, Қарағандының тарихымен қатар келе жатқан Нұрмақ мектебі. Мақтанышпен айтамыз, осы мектепте Мади Қазбекұлы деген қазақтың бір аяулының оқығанын біз мақтаныш тұтамыз. Мадимен алғаш танысқанымыз 2006 жылы болатын, осыдан 20 жыл бұрын министрлікке қызметке келсем, бірден телефон шалды мектепке. Телефон көтерсем, мен осылай таныстым, жақсы деп таныстым. Соған біз биыл 20 жыл болды келгенімізге, келіп ұстаздарымызды кездесіміз келеді. Бірден ұйымдастырып бердік, мен айттым, бізде дәстүр бар. Мұғалімдер шақырамыз, ұйымдастырамыз, концерт, бәрін ұйымдастырдық. Сонда Мади мырзаның ең бірінші қадамы ұстаздарының батасын алу болды. Келіп осы жерде ардақты ұстаздардың батасын алып кетті, олардың жазасына бөленіп кетті. Сонда бірінші рет көрдім, өз әп-әдемі жігіт екен, нұры жүзінде тұр, ойнап тұр. Мен ойлаймын, ғұмырың қысқа болу сол көздейді екен.
жұлдызды аспанға көтерілді. Жаңа айтып жатырсыздар, Артекке барды, Қазанда да оқыды деп, қандай қызметтерге өсті деп, өз сөйлеген сөзінде, сөз саптауында білімділік көрініп тұр. Аспанға жұлдыз көтерілді, тез ғана ағып кетті. Жатқан жер жайлы болсын. Енді жер бетіндегілер, біздер сол азаматтың жақсылығын көрген, әлі Қазақстан үшін, еліміз үшін талай жақсы игі істер істеуге болатынын көргендіктен жатқан жер жайлы болсын деп дұға етеміз. Артынан сыныптастарының бүгін осы ұйымдастырып шығаратын өздерінің құрметтеріне. Бүгінгі күні енді сондай азаматтар оқыған мектеп қазір жаңа Есенғали Төлеуов айтып кетті, білімнің биігінде тұр. Біз мақтанамыз. Біз де осы жерде біраз қызмет істедік. Қазіргі жігіттер мен қыздар жұмыс жасап жатыр. Мынандай оқушылар қазір бұл мектепке конкурс қатысу үшін ең көп бала Қарағандыда осы жерге келеді. 50 баланың орнына 500 бала құжат тапсырады. Қазір бұларға науқан басталды. Звонок деген арыз түсінен жан-жақтан қашамыз бәріміз, мен онда істемеймін деп. Мен мынау Қарағанды қаласының 85 мектебін басқарамын. Биылғы олимпиаданың қорытындысын айтқанда былай дедім: құрметті әріптестер дедім, 85 мектеп отырып облыстық олимпиадада 45 орын алдық. Статистика дедім. Сол олимпиадада бір Нұрмахов мектебі 59 орын алды. Бүгінгі күні бұл мектеп Қарағанды облысының нөмір 1-і Қазақстан Республикасының үздік ондығында. Осы орынды бермей келе жатыр. Сондықтан мына тұрған балапандарымызға даңғыл жол тілейік. Оларды қамқорлық білдіретін ағалары бар, алдына қарайтын апайлары бар, үлгі тұтар. Аман болыңыздар. Сіздердің де мектепке қамқорлығыңызды сеземіз. Сол 20 жылда келгенде таныстық, өздеріңізбен бір нарықтық танытып, бір жақсы шаралар өткен осы жерде мектепке деген өздеріңіздің бір құрметіңізді көрсеттіңіздер. Арттарыңызда ұятқа қалдырмайтын балапандар өсіп келе жатыр. Осыларды көзбен тілден сақтасын. Сонымен қатар ортаға мектеп қабырғасында бірге білім алып, балалық шақтың қызығын бірге көрген Мәди ағамыздың сыныптастарын ортаға шақырамыз. Ал енді құрметті бүгінгі турнирге жиналып отырған қауым, оның ішінде құрметті осы мектеп басшысы, ұстаздар қауымы, бізге құрметті қонағымыз болып келген қонақтарымызға мыңда бір алғыс. Өзіміз 40 жыл бұрын 1986 жылы осы мектеп интернатынан 76 жылы кішкентай болып кіріп, 86 жылы үлкен бітіріп шықтық осы мектепті. Міне 40 жыл болып қалыпты. Міне ішімізде класстасымыз, досымыз Бексұлтанов Мәди Қазбекұлы осыдан 15 жыл бұрын кенеттен жүректен арамызда болмай қалды. Енді тағдырға байланысты бәрі. Сол бәріміз осы класстас болып бұрынғы мектеп бітірген. Былтырғы жылдың соңынан бастап ақылдаса келе бүгін осы Мәдиді еске алайық деп турнир жасап, соған сіздер оқушылар сіздерді қатыстырып, сіздердің ризашылықтарыңызды алайық деп, сол енді Мәдиді айта кетсек, Мәдимен 1-ші класстан 10-ші классқа дейін бірге оқыдық. Осы мектепте бүкіл жастық шағымызды осы сіздердей бала болып бізді ойна басырып, ойнап жүрдік, асыр салып. Ол кезде енді балалық шақ, ешқандай алысқа баратын ой жоқ, сол күлкі, ойын. Енді әрине білім алдық. Білім осы 2-ші мектеп интернатында жаңа айтқандай осы Қарағандыда 2-ақ мектеп болды. 7-ші мектеп, 2-ші мектеп таза қазақша мектеп, 2 мектеп болды. 3-ші мектеп интернаты енді аралас болды.
енді сол 3 мектеп болды деп айтуға болады. Енді осы мектепті бітіргенімізге біз де қуаныштымыз. Міне бәріміз жиналып осы жерде еске алу турнирін бастағалы отырмыз. Міне қыздар волейболдан, ұлдар футболдан, міне қаншама нелер орындарымыз бар. Бірінші, екінші орын сый-сияпаттарымыз бар. Ақшалай орындарға бөлінген ақшалай сыйлықтарымыз бар. Соның бәрін міне көз көрсін, сіздер бізге де естелік болады. Сіздерді алдында естелік болсын деп алдыға талпынып, кішкене болсын сіздердің ойларыңызға ой салайық деп міне осындай турнирді шараны ұйымдастырып отырмыз. Бұл ұйымдастырмас бұрын осы мектеп интернатының басшысы ұстаздар қауымымен ақылдаса келе, міне бүгін ол кісілер қолдап бәрі. Енді бұндай турнир іс-шара мектеп табалдырығында бірінші рет болып отыр деп ойлаймын. Өйткені бұрын бұндай турнирді естімеген сияқтымыз. Сондықтан бұл енді досымызды, класстасымызды еске алайық деген жағдайымыз. Енді жаңа барлығын айттық. Жаңа Мәди өзі алдымызда алды ұстар үлгі бала болып өсті, жақсы оқыды. Мектепте жаңа айтқандай Қырымда сол республика бойынша өзі бірең саланған бала болатын. Ол кездерде сол Артек лагеріне барып, осы мектептен жалғыз бала болып, сол Мәди барып, сол Артек лагерінде демалып, өзінің үлгісін көрсетіп келді. Біз де қуаныштымыз. Арамыздан осындай оқушы болып, алдыңға алғыр болып, осындай дәрежеге жетіп, одан кейін міне 86 жыл мектеп бітіріп кеткеннен кейін әрқайсымыз әр салаға кеттік, жан-жақта, бірақ достығымызды ұмытқан жоқпыз. Енді қысқаша айта кетсек, біз де әр салада айтып отырмын ғой, жұмыс істегеннен кейін енді мен өзім ішкі істер органында жұмыс істедім. Қазір зейнеткерліктеміз. Сондықтан сіздерге де өз жолдарыңызды табыңыздар, алға қойған мақсаттарыңыз орындалсын. Жаңағы Мәди марқұмға енді осында оның кенже ұлы Азамат оқиды. Өзінің ізбасары, мұрагері 9-шы сыныбында оқиды. Сол біз де қуаныштымыз. Енді әкесінің жолын жалғап, осы мектепке оқиын деп талпынып келіп, міне таяу арада ол да өзінің әкесіне тартқан нәтижесін көрсетіп, жүлделі орындарға жетіп, жүлделі орынды алып отыр. Енді не дейміз, көп сөйлемей, мынау Мәди марқұм жатқан жері жарық болсын, топырағы торқа болсын, иманы жолдас болсын, жаны жәннатта, топырағы торқа болсын. Енді бүгін бір аунап тұрып жатқан шығар деп ойлаймыз. Енді ризашылығын міне сіздермен біз көрейік. Енді мына жерде біз осы ойынға жаңа айтқандай сыйлықтарымыз бар. Орындары бірінші, екінші орындар бар, қыздарға бөлек, ұлдарға бөлек. Және де мынау өзіміздің келген қонақтарға сый-сияпаттарымыз бар. Естелік болсын деп сіздерге сол сыйлықты табыстап жіберсек, рұқсат болса. Мектеп басшысы сізге бір-бірден. Енді сыныптыру мұғалімі, сосын бүгін енді футболдан, волейболдан жарыс өтіп атқаннан кейін мектепке жаңағы футболдан, волейболдан топтарымыз бар. Енді кішке аз да болса топты көріңіздер. Футболдан жаңа қақпаға сеткамыз соның бәрін қандай көмек керек бізден айтыңыздар.
айтыңыздар, біз әрқашан осы нәр алған мектебімізден көмек көрсетуге әзірміз. Енді міне анасына мына жерде бақтығыздарына біздің класс жеткесі мұғалім Шапан осы Қарағанды облысына еңбек сіңген білім бөліміндегі басшы болған білім басқармасының басшысы болған. Міне осы мектепте 20 жыл бұрын біз 20 жылдықты атаған кезде бізді қарсы алып құрметтеп осы жерде жасаған бұл кісі де енді қызметі жоғарылап осы Қарағанды қалалық білім басқармасының бастығы міне аз да болса көп те көруіңіздер тиіс. Енді әрі қаратай енді қыздардың арасынан сөйлесін айдау. Қайырлы күн, құрметті мектебіміздің басшылары, мұғалімдеріміз, Мәдидің мамасы, оқушылар, қонақтар. Бәріңізге бүгінгі күнге сәттілік тілеймін. Біз Мәдидің сыныптастар ретінде бүгін Мәди жолдасымызды еске алу турнирін өткізгелі отырмыз. Біріншіден, әрине, өлі разы болмай тірі байымайды дейді. Екіншіден, осы мектептің түлегі болғаннан кейін, осы мектептің бетке ұстар оқушысы болғаннан кейін, оны еске алмауға болмайды. Екіншіден, неше жыл өтсе де, біз әлі де сол балалық шағымыздамыз. Өздеріңіз сияқты көзіміз мөлдіреп, осы аулада ойын ойнап, сабағымызды оқып, бірге жүргенбіз. Сондықтан бүгінгі күнгі іс-шара осы Мәди жолдасымызға арналып отыр. Екіншіден, бұл шараның тағы бір мақсаты сіздерге, оқушыларға, жас түлектерге үлгі болсын дегіміз келеді. Осындай іс-шара арқылы класстастардың арасындағы байланыс үзілмейді. Сондықтан осындай шара сіздердің естеріңізде қалады деп ойлаймыз. Бүгінгі жарысқа сіздерге сәттілік тілейміз, барлығыңызға амандық тілейміз. Келген қонақтарға тағы да алғысымызды айтамыз. Осындай игі іс-шаралар бола берсін. Жас ұрпақ, сіздер ұстаздарыңызды ұмытпаңыздар. Туған жерім сенсің, ол анам. Қазақ елі бұл Қазақстан. Жаса мәңгі гүл Қазақстан. Келешекте туған елім менің. Осы сәтте барлық қонақтарымыз бен турнир қатысушыларын Мәди Қазбекұлының рухына арнап жайылған ақ дастарханға дәм татуға шақырамыз. Оқушылар, қазір ұлдар асханадан қарай ағайларымыз, апайларымыз сіздерге дастархан байға. Бірінші ұлдар, қазір ағайлар, апайлар кірсін, бірінші аспаңыздар. Одан кейін қыздар. Бізге осындай жігіттер керек пе? Сосын Мәдиге айтсам айтады, жоқ, мен жүрегім кішкене ауырады, өте алмаймын бәрін комиссиясында алмайды. Сондай не болады қызыққа. Одан кейін жаңағы мен өзі осы жерде отырған класстастардың ішінде кешелерім. Онда да Мәди емес та басқа класстас, бәрі класстастармен байланысты өмір. Мәди класста ең бірінші біз осы мектепте оқыдық, Айна екеуміз. Бірінші қосылған біз. Екеуі бір класста оқыған.
Соны Мәди жігіт жолдасы болды, Альмира қыз жолдасы болды. Олар да класстас. Сосын бір жылдан кейін как раз Мәди марқұм үйленді, оған Нұрғали жігіт жолдасы болды да, Толқын қыз жолдасы болды. Қарабай өтті. Нұрғалидан бұның Қазір ой. Қазір енді әйеліне зашықтай жоқ қой. Өзін алып кеткенді жақсы көріп тұратын. Сіздер енді басынан тоқтадыңыздар, жақсы отыра бересіздер. Жездеміздің 4 жыл болды қайтыс болғанына. Бір сөзін айтса, бір қалуы жасақ боламақ. Мәкеңнің жарқын бейнесі көз алдыңызда. Абай көшесінде тұрған көрінеді, ала кетсін. Жаңа айттым ғой, 2006 жылы кабинетінде отырып, телефон шығарда қалды, телефон аржағын мен министрлікте жұмыс істеймін, осындай әкімшілік департаментінде жаңадан келгенмін. Жақсы дедім мен. Сол сіз істеп отырған мектепті тәмамдаған сол сыныптастармен керек анау деп жарайды сөз жоқ, біздің ондай дәстүр бар, 20-30 жылдан қоямыз, оқушыларын бір линейкаға қоямыз, оқушыларымызға неден кешілер мәлі салайын деп түзеліз сондайды. Бұл сайт жоқ, біз уақытымыз жоқ, 20 ертіңіздер қойдың бар, сол бірақ сол біз мұғалімдерімізге кездескіміз керек. Сіздің өзі айта бастады, Қашип Ақасанымна бар еді, Ләззат Байышына бар еді, түгел бәрі бар. Саспаңыз бәрі келіп түгел шақырды, енді олар мектептің бір шарасына қол үзбейді. Айтып бағанда жетіп келді. Соның алдындағы дайындық жұмысында қызық затты айтайын тұрмын сізге. Мәди мырзаның бір мәрттігі. Мен дейді мұғалімдеріме бәріне бір марапат ала келейін деген марапаттап қағазын жіберіңізші деп. Соның тізбекте отырып ол кісі 10 шақты 12 мұғаліміне марапаттап қағазын жасадық. Оның барлығын Есенат Нұрғали бекітеді, береді министрлікке. Соның түгелін жіберіп маған звондайды. Сіз өзіңіз неге жоқсыз? Маған керек емес ештеңе. Маған ештеңе керек емес деді. Жоқ, сіз жазыңыз. Жоқ, маған ештеңе керек емес. Мен министрліктің грамотасын 10 жыл бұрын алғам. Соң бір уақытта басқармадан Есенат Нұрғалиевтің жандай жақтары звондайды. Ана кісі сені учетный работаға берсін деп жатыр. Ты же понимаешь, что тебе рано? Я говорю, да мне не нужно. У меня есть грамота министерства. Ты ему так и скажи. Татарды мұратыр ғой деп былай. Биғаш екеуі. Сосын кейін звондадым. Маған басқарма айтып жатыр, сіз айтып тұрған ештеңе керек емес. Сіз келіңіз, біз ештеңе сұрамаймыз. Өткізіп беріңіз, қатырып болды. Мұғалімдерді шақырып берген. Содан кейін үндемей қоя салды. Жақсы болды. Содан кейін Максим да подчиненный қайта звондайды. Үшін ана кісі болмағасын қостық сені грамотаға. Мен айтамын керек емес, менде грамота 10 жыл бұрын алып алғам мен. Бұрын істеп жүрген кездерінде. Керек емес десем, приказ беріп жүрсіз, обязательно қол тұрасың. Соны алдым өзім сызықтарға шықтым. Сол приказды қоя беріп еске ұстаған, сосын звондадым. Мәжит Қазыбекұлы, сізге бара жатқан ресми құжаттарын жоқ тастадым мен дедім, мен өзім сызықтадым. Маған ештеңе әуремем. Содан 20 мамырда келді ол кісі, өздеріңіздің көздеріңізше менің кеудеме білім беру ісінің құрметті қызметкері төсбелгісін таққызды. Мен шок. Содан кейін сіздің қызметкеріңізді әкесіне дейін. Инспекцион қызметі ол жақта қарай бермейді ғой. Деді ғой. Ну ты же понимаешь, что это тебе кредит, ты еще не заслужил? Хорошо. Содан бері сол Мәди мырзаның берген кредит үшін. Ол кредит өтедім ба, өзін өлмеймін.
Алардан көрініп жатсаңыз және қалалық білім басқарып отырсаңыз өтедіңіз, жауабладыңыз ғой. Сізден пәтуа алдым. Кредит өтеді. Сондай бір мәрттік жасап, Алла разы болсын, сондай бір марапат алып тұрғанбыз. Соның арқасында енді осы мектептің өркендеуі үшін қызмет еттік. Осы жерде отырып 13 жыл табандай жұмыс істедім. 13 жыл менің артымнан Сейдмарик деген жігіт жұмыс істеді. 8 жыл осы жерде Үлкен Ғазымға келіп отыр. Мысалы, олар қазақ тұрмысы системасынан келген алдыңғы қатар осы тәжірибе. Сенен ғой мектеп осында биік дәрежеде тұрған бұл мектепке су армандарымен құрылыс төбелес кәдімгідей қазірден бастап мысалы. Сондықтан осы шаңырақтың астынан шыққан сіздер де өмірде бір тұтас ұстаған көмек боласыздар. Сіздердің барлық қуаныштарыңыз мол болсын, балаларымыз бар деп жатсыздар, немерелеріміз бар деп жатсыздар. Соның барын қызығын көре беріп қуанышта Айгүлдің көрмеген қызықтарын берсін, Альмира мен балаларына берке берсін. Шын жарқын жол азамат еді, ешқандай арам пиғылы ойы жоқ азаматтардан көріп тұр. Нұрымен көктерді жайнап жарықтырып сол нұрына шықты. Содан тез арада хабар келді, осымен өткен таң қалдық. Алланың ісіне амал бар ма? Дәм тұз таусылса бәріне кетеді. Сондықтан жатқан жері жайлы болсын, торқа болсын, батылаған құқтарына Алла бетіне берекетін берсін, аман берсін, жаңа айтылады ғой. Қырағылықтан бауырымыздан осындай жақсылықтар кездесіп, Алла разы болсын. Енді орыс мектебінде оқығасын, көбінесе әдебиет жағынан болсын, қай жағынан болсын, тарих болсын, бәрінде орыс, кішкене орыс жаққа бұрып кетеміз. Сонда Пастернактың шумақтарында февральде сондай «И чем случайнее, тем вернее слагаются стихи на взрыв». То есть кездейсоқ бір жағдай болмайды, ол Алланың ісі. Міне бүгінде сондай бір күн болып отыр. Үлкен рахмет ұйымдастыру. Мен қаншама айтқанда ылғи үлкен жиындарда осы қазақ мектептің ұлттық нышанын ылғи жақсы көріп айтамын. Ең бірінші олар білім емес, тәрбиені қояды. Сол тәрбиенің арқасында міне бүгін сіздер сол тәрбие көрген міне ұстаздарыңызды, аналарыңызды құрметтеп, жаңа кішкентай балаларға ұрпақтар сабақтастығы осы бәрінде үйретіп, бойларына сіңіріп жатыр. Сонда жаңа Есентай айтып кеткенде, менде де сондай бір жағдай болып қалды. Қаншама жыл осы жерде басқарып отыр білім саласын. Сол Мади марқұм Бірғаным Саринна министр болды. Енді өздеріңіз білесіздер, Оралдың қызы, сен тұр мен атам қыз болса да өжет. Енді бір мысал келтіріп айтайын. Комсомолда, желтоқсан оқиғасында өздеріңіз білесіздер. Сол кезде кетіп қалатын азаматтың бірі ғой. Сонда оны елбасы неге жіберген елшілікке. Сонда ол кісі елшілікте жүріп, енді білеміз, еврейлердің Израильді мойын бұрғызған сол Бірған масол болып жүргенде Израиль қазаққа арнап үлкен рощаны атаған Қазақстанға беріп. Сонда біздің қыздар қандай. И осында министр келген, осындай коллегия Алматыда өтті. Сол Алматыда осындай жиында басқарманың басшылары отыр. Соң кейін жаңағыда айтып жатты да, Бірғаным Саринна қағаздары несі алдында отырады, министрге жазып, мадилар дайындап береді, бәрінде. Сонда айтады, осы меніңше ол дұрыс емес деп сөзін бастады да, мен ойлаптым, неге мені атап жатыр. Сон модельді бәрінде дұрыс істеп отырмыз деген сияқты. Сонда айтады, жоқ, бір ахуал бар дейді. Сен неге до сих пор дейді, мен қарап отырмын, сен жаңа Есентай айтқан нені марапат әлі алмаған.
сондай ана басшылар көбінесе жаңағыдай өзінің қолында болған бере береді ғой. А мен мен өзім өзімді ұсынамын. Енді мұғалімдерді ұсынамыз, басқаларды ұсынамыз, өзімізді ұсынған енді дөрекі. Сонда ана кісі сол жерде жаңағы Есентай айтқандай қандай құжатта түкті керек жоқ. Маған ана Мадиға айтып, сол жерде жаңағы төс бергісін біліп берді, жаңағы коллегияны. Сонда мен айтып жатқаным сол ғой, міне себебі келіп тұрды. Азаматтығы, мына Мади да сондай болды, ұстазы Бірғаным Сариқызы сондай болды. Екі қасына сондай балаларды жинады. Ол жаңағы Мадидің алғырлығы шын бір неге нетпейтін, аға деп жүреді. И осын қандай, администрация президента болды, бәр жерде осындай қарым-қатынаста болды. Қарапайым. Міне жаңа балаларына, мына жолдасына айтып жатыр, міне анасына айтып жатыр. Соның бәрі де қазақ босқа айтпай бата деп, ол батамен ел көгереді деп, немен жалмармен жер көгереді деген ол жай сөз емес. Осының бәрі бүгін ұрпақтары жалғасып, осындай үлкен деңгейге жетіп жатқаны осы өздерінің несі, мінезі, істеген осы халыққа адал қызметі, сондықтан жаңағыдай бір себеп болғанда осындай азаматтарды айтып кету керек. Ол жаңа Есентай дұрыс айтады. Мен білім саласына келгенде күлкілі жаңағыдай жағдай болады. Мына қазақ түрік лицейлері келеді да, ана өздері ғана емес, олардың несі құрылтайшылары болды, спонсорлары. Сонда олар бизнесмендер келгенде бір киім, сондай бірдемелерді алып келіп подарок. А бізде енді заң бар, госслужащий деген. Сонда ана Биғайша жаңа айтып отыр, құлағын шырылдатып екі. Раиса Гайнудинова екеуі кадровик. Сонда маған келеді айтады, ана заңды тест тапсырдым, білесің, анандай бабын оқыдым ба, оқыдым. Сонда бүйтіп жазылған подарокты неге тапсырады кадр бөліміне. Әкелген подарокты өзіне алмайды, жүзбей. Сонда мен уже жұмысқа басқа жаққа ауысып министрлікке кетіп бара жатқанда аналар күліп тұрып айтады соны. Сонда айтады, қаншама дейді ана аялы алақан дегенде ана аз қамтылған отбасына қанша киім не беріп жатқанда дейді, сіздің әкелген подароктарың қаншама балаға кетті. Сонда айтып, шын күліп айтса да, жаңағы кісілер прямо заң бойынша істеп отырды соның бәрінде. Болай болмайды десе де, жаңағы соның қисынын тауып, жаңа Мади істеді, әрекетін тауып, жаңа Есентай. Жаңа мына азамат өте жақсы айтып кетіп отыр. Ол шындалып шықты ғой өмірде. Шын мына бетке ұстап жақсы мектеп, нұрмақ. Бірінші вообще қалың орыстар болғанда осы Қарағандыда, осы ойып алып, осы мектепті ашқан. Жаңа Тайлақ деп менімен бірге істеген қызы. Жаңа ағай, солар Ләззат Баишевна. Мына жаңа Есентай жоқ. Есентай өз қолымен жерлегенде де, жаңағы бәрі ақтық сапарын бәрін өткізген де осы азамат. Сондықтан соның бәрі де шығып отыру адалдығы, міне бүгін шығып өнбесі. Үлкен рахмет. Сол қазақты ортада өтіп, өзіміздің салт дәстүрімізден адаспай. Міне анамыз төрде отыр, мына ұстазымыз төрде отыр, осындай үлкендеріміз төрде отыратын. Ылғи қасымызда болсын, сол салт дәстүрден адаспай, міне жаңағы балалар қалай жақсы бір не алып отыр, мағлұмат. Қаншама жаңа Мадиді іздейді қазір, ақпаратты іздеп, қандай жігіт азамат болғанын. Мен енді әкесінде анасымен бірге кездескенде, ой аға, қандай жақсы әңгіме айтатын. Тоқтамай. Сондай қасиеттер ғой дараған. Сондықтан міне апай, ұрпақтарыңыз сол Мади сияқты алғыр болсын, әлі де ұзақ ғұмыр болсын өздеріңізге. Міне беріп жатқан ас, оқылып жатқан дұға қабыл болсын. Өздеріңізді, отбастарыңызда бақ береке болсын, молшылық болсын, үйімшіл. Міне жаңа өте айтып отырмын ғой, жай бүйтіп неткенде емес, әлі сол бір мектептің балалары сияқтысыздар бәріктеріңіз. Аман болыңыздар.
әр отбасында жақсы болсын, жақсылық болсын. Үштен бірі риза болып отырмыз. Қоңырау соғылған кезде асығып шығамыз лезде, тыңдамай мұғалімдерді сақина тиетін көзге, жиналып күнде топтасып, ренжісіп қайта достасып, ұшырған алтын ұяңмен бәріміз кеттік қоштасып. Қарсы алып жатыр. Мыңда бір рахмет. Оқушыларыңыз енді жаңа көпшілікте сөйлегенде енді біраз нәрселерді айта алмай қалдық. Енді сіздерге шығармашылық табыс тілейміз. Жаңа айтып отырған республика бойынша 10-дық мектеп кіргеніңіздер, соған тілектеспіз. Оқушыларыңыз білімді шыңдай берсін, басқара берсін. Үлкен сіздер берген білімді өмірлерінде қолдасын, алда қолдасын. Үлкен жаңағы биіктердің қойған үлкен басқармаларда отырсын, жоғары жақта отырсын. Отырғанда жай отырмай, енді халықты ойлап, халықтың азаматы болып отырсын. Сіздерге келіп, сіздер енді жассыздар, соның несін көріңіздер, жемісін. Міне бітірген мектептегі оқушыларымыз осындай дәрежеге жетіп, міне бізді ұмытқан жоқ деп, енді бәрімізді қазір келіп отырып, осы жерде кеше ғана бітіргеніміз, кешегідей ғана болып отыр. Өзіміз былайынан сырттан көргенде біреулер енді үлкен кісі ойлайтын шығар енді. Бізге де солай болатын. Енді былай ішкі дүниеміз жас, баладай болып отырмыз. Риза болып отырмыз. Осы күнгі, осы бүгінгі турнирді өткізуге қаншама атсалысып, осыны бізді уайымдап жүрдік. Міне нәтижесі тамаша болды. Жақсы ұйықтаймыз. Иә, кеше шілігерек ұйықтай алмай шықтық. Жас келген сайын енді картайдық деп айтпайық, жас келген сайын әр нәрсеге бәрі бұрынғы нетесің. Барлығы дұрыс болсын, сізге енді жаңа зейнеткерлікке шығып, жұмысыңызды жалғастырасыз, денсаулық болсын, отбасыларыңыз аман болсын, барлықтарыңыз, елдеріңіз сау болсын, балалардың, немерелердің шөбере сүйіп алда соның қызығын жегізсін бәрімізге де. Сол немере сүйіп жатырмыз, Аллаға шүкір. Тәуба, шөбере сүйуге соған нәсіп етті. Енді бір 45 жыл демей, 50 жылда тағы бір кездесуге Алла осы мектепке нәсіп етсін келуге. Сонда сіз де қадірлі қонағымыз болып осында міне бастамасын бастап отырмыз. Өйткені сіз де боласыз, амандық болсын. Онда сіз үштіңіз, молодец деп қасыңыздағы бақтайсың, сол сияқты енді осындай дәрежеде, осындай жақсылықта кездесе, отбасыңыз аман болсын, жарықтарыңызда тек шаттық болсын, дастарханымыз, ең жаман дастарханымыз осындай болсын. Сол бәрімізге де жиналып отырмыз, бәріміз отбасыларымыз аман болсын, дендеріміз сау болып, ұрпақтарымызға өнеге естелік болсын, өзімізге естелік болсын. Сондықтан барлықтарыңызға рахметімді айтамын, жақсылық болсын. Тағы сөйлеймін дегендер болса, айтамын дегендер болса, айтып алыңыздар. Мына жерде біздің жұбайларымыз да жүр, келіндеріміз бар. Солар енді бізге ат салысып, бізге жеңген орамал тақпай кетті. сондықтан біз де үлкендігімізді жасап, бірнау кім мадияр сияқты үйретіп жатырмыз біле. Жастарға өнеге болсын деп, сол жолдастарымыз осы міне дастарханды жазып, осы жайып, бәріміз осы дәм татып, етті мына кісіге тұздатып, сол бәрін жақсылап
сол осындай отырыс бола берсін, рахмет. Кең болсын, жақсылықта кездесіп жүре берейік. Ылғи да осындай. Айналып оқыды бәрі. Сондай мектеп жабылып қалды ғой. Сол мектепті ашқан мен шалым, Мәдидің папасы. Екеуміз Алматыға бардық. Мен паркында отырдым. Мен шалым ана неге дом правительствоға кіріп, осы мектепті аштырды. Сонда сол жыл мектеп 101 деген неге берді ғой. Сонда іштім. Шалымды еске алған осыға дейін менде реніш бар соған. Мектепті аштырып, екі баламыз оқыды ғой. Тәубе. Сол шалым бір несінде, жатқан жерінде бір ауласы. Мені еске Осы мектепте кім Бекеевнің арасында білдейін ғой? Ол кезде кәде мынау жанталас күрес, қазақ пен орыстың арасындағы күрес қой енді, мектеп пен мектептің арасында. Сол уақытта енді орыс айтылмай қалды ғой енді. Оған енді реніш болмасын енді ағай. Рахмет енді міне немерелеріңіз, шөберелеріңіз. Солар енді еске жүрсін деген не. С 1 класса я вообще в этой школе-интернате работала с основанием, если честно говоря, как закончила в этой школе универ, закончила, поступила работать в этой школе-интернате. Я начала пионер-вожатая с первых дней. Матишок, говорю, он очень активный мальчик, он очень чистоплотный, во-первых, он очень-очень отлично учился, он так еще. Он был активистом. Он очень даже активистом. Я еще пионер-вожатой работала первый год. У нас раньше было пионерские слеты, были там в городе единственная школа, это школа-интернат, партийное собрание было, областное, городское. Везде он выступал, чтецом был, выступал. Еще сказать про него. Так, он про спорт можно сказать. 4 класса, да, кажется, он в этом Артеке. Был ли он связан со спортом? Очень даже, конечно. Он и спортивный мальчик был. Организаторские способности у него очень даже отличные способности была. Потом после 4 класса он поехал в Артек. Отправили его как отличник учеба, он активист, он такой, как бы сказать... Массовик. Ну, массовик, везде вступал. Я же говорю, он и культурно-массивный, спортивный, потом, как называется, не знаю, он пел, не пел, уже не помню, честно говоря, но самое главное, организаторство очень нужно. Потом он говорит, когда уже в 10-11 классе, я пойду в этой, как поступать в университет, историком хочу быть, как вы. Я говорю, почему? Я люблю историю, он вообще, я говорю, историю любил, он очень много читал вообще. Я постоянно к ним домой даже ходила, ездила туда, в этой, они жили в Пришатинске. Я ездил к ним домой, постоянно забрал вот у родителей с собой, взял это самое, вступать в это мероприятия всяких этих мероприятий. Так, что еще можно сказать про него? Так, потом после школы он поступил, вы уже знаете, в Казанский университет, научный коммунизм. Как закончил, он приехал сюда работать активистом, областной, городской. Он же комсомольский секретарь был еще здесь. Про него даже не говорили, да? Ага. Секретарь комсомола была. Потом областной департамент образования, да, он работал. Я же говорю, он везде, даже вот
В Астане он работал, когда департамент образования. Он постоянно звонил. Что интересно, вот, например, остальные, никто не звонил, например, одноклассники. Он постоянно звонил, постоянно со мной общался. Вообще вот такой мальчик, если, не знаю, жизнь проходит, или он так старался, или что, не знаю. Почему? Такой мальчик. Мальчик, я говорю, мальчик. Мне кажется, до того надо было ему, да? Такие дела. Түлектерді ортаға шақырамыз. Қыздар, ашсаңдар, үшінші орын алған. Үшінші орын. 20 мың. Сторм командасы. Грамота, үшінші орын. Медальдарын қайда? Медальдарын береді. Медальдарын барлығы. Екінші орын. Это не мой. Хайкью. Фотоға сыйландырған, фотоға. Қараңыздар. Қыздар, ортаны ашыңдар, біреуін чүт-чүт былай қарата, біреуін бірінші орын келсін ортаға. Бірінші орын келсін ортаға. Ортаға. Next X. Команда ұстаңыздар. Анау кім қайда? Сіздерді тағы бір Азамат Нұрай, да? Номинациясы бойынша үздік шабуылшы. Бірінші орынға ақшалай сыйлық, үшінші орынға ақшалай сыйлық. Қалған балаларға бер. Марапаттау, берілді сертификат 30 мың екінші орынға. Альпийский чемпион.
Бірінші орын 50 мың сертификат. Beri